Алдағы үш тәулікте еліміздің басым аймақтарында аяз күшейіп, күн райы қалыпты климаттық нормадан 10-18 градус төмен болады. Солтүстіктегі Қара теңізде пайда болған антициклон Қазгидрометтің хабарлауынша оңтүстік шығысқа қарай ығысып, Қазақстан аумағына келе жатыр. Арктикалық аяздың қалай болатын қазірде еліміздің солтүстік шығыс және орталық аймақтары сезіп үлгерді. Астананың өзінде екі ауысымдағы мектеп оқушыларына сабақ болған жоқ. Сондай-ақ екінші курсқа дейінгі колледж студенттеріне де дәріс болмады. Қалааралық жолдар жабылып, қоғамдық көліктердің қозғалысы едәуір нашарлады. Ендігі кезекте синоптиктер Алматы облысы мен оңтүстік аймақтарда да қатты аяз болады деп отыр. Еліміздің басым бөлігінде антициклонның әсерінен суық ауа райы сақталынады. Яғни антициклонның әсерінен шығыс, солтүстік және орталық Қазақстан өңірлерінде ауа температурасының 40-45 градусқа дейін төмендеуі күтіледі. Осы циклонның антициклонның әсерінен оңтүстік шығыс және оңтүстік Қазақстан облыстарында ауа температурасының төмендеуі күтіледі. Яғни 28-33 градус аязға дейін. Дегенмен аяз астаналықтарды жақындата түсті. Мәселен, әлеуметтік желілерде көлікпен жүргендер жолдағы адамдарды тегін жеткізіп, таксилердің бағаны көтермеуі туралы арнайы бастамалар көтеріліп жатыр. Қазірдің өзінде қалада 15 ерікті адамдарды тегін жеткізіп, халықтың батасын алуда. Мұндай игі шараға мұрындық болғандардың бірі Әскери Переев. Бар жұмысын ысырып тастап, таңнан бері аязда қалған тұрғындарды тегін жеткізіп жүрген азамат, болашақта дәл осындай бастама үйреншікті жағдайға айналатынына сенімді. Такси қызметін жасайтын кісілер, әрине, оларды ақша табу керек. Бұл да оларға үшін маусым ғой, енді бірақ қатты бағасын көтермесе, жұрт деген олардың қызметімен қолданылса. Ал тағы да біздің қаланың тұрғындарына мүмкіншілігі бар кісілерге, азаматтарға айтарым, қандай аз ғана бір ақшамен 2-3 мың теңгеге бензин құйып алса, үлкен жұмыс жасауға болады.